Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kımbatlı balalar, biz bugün ne elhamdülillah Allah'tan merimmen. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömür bayanına arnalgan, ömür yoluna arnalgan сабақтарымызға тағы бас қостық және біз осы сабақтарымызды бүгін ең соңына жеткізетін боламыз. Яғни бүгін осы мынау сабақтар, дәрістер тізбегіміздің ең соңғы дәрісі болады. Осыдан алдыңғы сабақтарымызда біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның өзінің болмыстық табиғи сипаттары, яғни шашы қандай болған, бойы қандай болған, көзі қандай болған, жүрісі қандай болған, дене пішіні қандай болған, солардың барлығын өттік. Соған қоса біз оның адамгершілік сипаттары қандай болғанын да өттік. Ол нендей ол адамдардың ішіндегі ең жақсысы болғанын, иә? Және оның өте жанашыр мұсылмандарға, өте ізгі, өте шыншыл, өте ер жүрек, өте жомарт. Міне осы сипаттардың барлығы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның бойында түгел жиналған болатын. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам мен көркем мінезді кемелдікке жеткізу үшін келдім деген болатын. Содан кейін біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның тек оған ғана тән болған ерекшеліктерімен таныстық, иә? Яғни біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламға басқа пайғамбарларға берілмеген мұғжизалар, солардың ішінде қасиетті Құран кітабымыз қиямет күніне дейін болатын. Содан кейін біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның өмір жолын бірте-бірте, оның пайғамбарлықтан бұрынғы өмірін, пайғамбарлық қалай басталғанын, пайғамбарлықтан кейінгі алғашқы 12 жыл Меккеде қалай өткенін, оның Мединалық кезеңі қандай өткендігін, содан кейін біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның әскери жорықтарын мен таныстық. Ал енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам өткен сабағымызда біз соңғы қоштасу қажылығында дінді адамдарға толық жеткізді де сол Аллахты соған куә етіп, мен сендерге дінді толық жеткіздім бе деген кезде бүкіл оның сахабалары қажылыққа келген иә деп куәлік берді. Сосын ол Аллахты куәлікке шақырып, уа Аллах куә бол, мен жеткіздім деп үш рет айтты. Сол кезде Аллах тағала сол қоштасу қажылығында әл-яума акмалту лакум динакум, яғни бүгін мен сендерге діндеріңді кәміл еттім, уа атмамту алейкум ниамати, және сендерге деген нығметімді тәмамдадым, уа радиту лакумул исляма дина, және сендер үшін ислам дінін құптап ұнаттым және соған разы болдым деп осы дінді кәміл Алла тағала пайғамбары саллаллаху алейхи ва салам арқылы адамдарға толық жеткізгендігіне келдік. Демек пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның миссиясы, яғни бұл дүниеге келген мақсаты бүкіл адамзатты қараңғылықтардан, ширктің қараңғылығынан, иә, бұзықтықтың қараңғылықтарынан, түрлі жамандықтардың қараңғылығынан таухидке, бір құдайшылықтың, Аллаһтың дінінің жарығына шығару, оларға жәннатқа жолды көрсетіп беру миссиясы соңына жетті деген сөз. Міне Алла тағала содан кейін ол өзінің миссиясын, өзінің келуінің мақсатын ең кемел үлгіде орындаған соң Алла тағала өзінің пайғамбарына саллаллаху алейхи ва салам не осы дүниені, не Аллах тағаламен кездесіп жәннатты таңдау мүмкіндігін берді. Әрі ол Аллахты және жәннатты таңдады. Ол өте қатты аурумен ауырып қалды. Оның өзі аурудан бұрын бір шама уақыт бұрын оны Мединаның яхудилері уландырған болатын. Етке у салып оған берген. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам аузына салды да Алла тағала оған білдіртті ол уланған екендігін. Сөйтті де ол бірден шығарып тастады, бірақ жанындағы кісі жұтып қойып үлгерді. Жанындағы кісі не болды? Қайтыс болды. Бірақ пайғамбарымыз уланды, қайтыс болмады. Бірақ соның әсері оған қатты болды. Бірнеше
айларға дейін соның әсерінен деп пайғамбарымыздың өзі айтады бір хадисте. Міне ол өте қатты аурумен ауырып қалды. Содан кейін өзінің әйелдерінен олар оған Айша анамыздың үйінде болуды рұқсат етуін сұрады. Және олар пайғамбарымызға осыны рұқсат етті. Демек пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам соңғы күндері Айша анамыздың үйінде өтті. Ал енді сосын ол ауруы күн сайын асқына берді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам барынша тырысты, яғни дұға етті. Ол өзіне су алып келуді бұйырып, сол суды үстіне құйды. Бірақ есінен танып қала беретін болды. Намазға шығып, имамдыққа шыққысы келді, бірақ есінен танып қала беретін болды. Сөйтіп ол намазға шығуға да шамасы келмей қалған кезде ол мұсылмандардың және жамағат намазын басқаруды өзінің ең жақын досы болған, ең жақын серігі болған шыншыл Абу Бакр ас-Сиддиққа тапсырды. Және осы ісімен, осыны Абу Бакрға тапсырысымен ол өзінен кейін Абу Бакр халифа мұсылмандардың басшысы болып қалатындығына нұсқау етті. Өйткені адам егер бас имамдыққа бүкіл мұсылмандардың ең ұлы ғибадаты болған намазды оқуға кімді тағайындаса, демек сол пайғамбардың сол орынбасары болады. Сол пайғамбардан кейінгі немесе пайғамбар ауырып жатқан кездегі сол орынбасары болады және сол халифа болады дегенде бүкіл сахабалар бір ауызды келісті сосын. Рабиул Ауал айының 12-сі күні Хижраның 11-ші жылы мумин мұсылмандар мешітте таң намазын оқып тұрған кезде барлығы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның есігіне алаңдайтын. Пайғамбарымыз шығып қалады ма деп. Бірақ олар намаз оқып тұрған кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Айша анамыздың бөлмесінен пердені бүйтіп көтерді де сөйтіп намаз оқып тұрған өзінің сахабаларына қарады да оларға күліп жымиды. Яғни жымиып күлді. Сол кезде сахабалардың барлығы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам түрін көрген кезде, оның жымиып жатқанын көрген кезде олар үміттенді. Пайғамбарымыз жазылып кетеді деп ауруынан. Кейін ол өзінің қолымен оларға жалғастыра беріңдер деген белгі жасады да сөйтіп пердені түсірді, жапты. Міне осы ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өзінің сахабаларымен бір-бірін көрген соңғы сәті болды. Таңертең күн біраз көтерілген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ең жоғарғы қоғамға көтерілді. Яғни бұл дүниеден өтті, Раббысына қайтты. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның дүниеден өтуі мұсылмандар үшін ең ұлы қайғы болды. Өте үлкен мұң болды. Көп мұсылмандар енді не істейміз деп не істеуін білмей қалды. Және олардың басынан қанша қиыншылық өтсе де бұндай қиыншылыққа олар тап болмаған болатын. Яғни бұндай неге мұңға, бұндай қайғыға. Және олар өте осыған қатты қайғырды. Кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның қайтыс болғаннан кейін ең бірінші оның жанына келген Абу Бакр болды. Ол атмен келді де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жүзін ашты да Аллахпен ант етемін, сіз тірі кезіңізде де нендей әдемі болған болсаңыз, қайтыс болғаннан кейін де дәл сондай әдемі сіз деді. Сөйтті де ол Аллах тағала сізге екі рет өлімді сыйламайды деді. Сөйтті де сыртқа шықты да, мешітке шықты да, мінберге шығып, үлкен бір жақсы құтпа жасады. Яғни адамдарға ол кімде кім Мұхаммадқа құлшылық еткен болса, Мұхаммад дүниеден өтті деді. Аллахтың оған игілігімен сәлемі болсын деді. Ал кімде кім Аллахқа құлшылық еткен болса, Аллах өлмейді әрі мәңгі тірі екендігін білсін деді. Сөйтті де Құран кәрімнен «Иннака мәйітун, ва иннахум мәйітун» расында сен де өлесін,
және олар да өледі деген пайғамбарға түсірген аятты келтірді. Содан кейін ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам дүниеден өтсе де біз дінімізге берік болуымыз керек. Өйткені осы бізге оның тастап кеткен жолы деген недегі мағынадағы өте ұлы құтпа жасады. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам жуындырылды. Содан кейін оны үш ақ кебінге оралды. Яғни ол өзінің киімін оны шешіндірмеді. Яғни оны жуындырған кезде де шешіндірмей жуындырды. Түсінді ғой, иә? Сөйтіп ол өзі қайтыс болған жерде жерленді. Өйткені пайғамбарлар олар не өздері жерленетін жерде қайтыс болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзі сөйтіп хадис айтып кеткен. Сөйтіп ол Айша анамыздың үйінде сол жерде жерленді. Бұл Алла Тағаланың осындай әмірі бойынша істелді. Яғни пайғамбарлар қай жерде қайтыс болса, сол жерде жерленеді деген. Және бүкіл оның сахабалары сосын бірте-бірте ол үшін жаназа намазын оқыды. Яғни бірінші жерленуден бұрын жаназа намазын бәрі бірігіп оқымады. Әр кім өзі келіп оқи берді. Әйелдер де оқыды. Біз Аллаһтың алдында пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламға Аллаһтың игілігі мен сәлемі болсын деп үнемі дұға етеміз. Және біз Аллаһтың алдында ол өзінің борышын орындады. Және өзінің үмметіне ең ықыласты болды. Және Аллаһтың діні үшін Аллаһтың жолында ең жақсы ыждахат танытты. Сондықтан да Аллаһ Тағала оған оның үмметі үшін ең жақсы сый сауапты берсін. Және Аллаһ Тағала оны мақам махмудта, яғни мақтаулы орында әл-уасиланы нәсіп етсін. Яғни тек біздің пайғамбарымызға ғана тиісті болатын жәннаттағы ең жоғары дәрежені. Әрі бүкіл мақтау Аллаһқа. Және біз Аллаһқа бізді осы сүйікті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның үмметі екендігіне көп-көп шүкір етеміз. Және мақтау мадақтарымызды айтып таусалмаймыз. Міне сөзіміздің қорытындысын біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның ақыны болған Хассан бин Сабит деген сөздермен аяқтағымыз келеді. О Раббым, о Раббымыз, біздің пайғамбарымызбен бірге жәннаттың бақтарында бізді көре алмайтындардың көздерімен мақтайтын мекенде жина. Фирдаус жәннатында бізді онымен бірге қоса тірілт және оны біздің тағдырымызға жаз. О ұлылықтың иесі, о мақтау мадақтың иесі, Алла әрі оның аршысын қоршап тұрған періштелер Ахматты, яғни біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Ахматты мақтасын, оған игіліктерімен сәлемін жолдасын деп осындай арабша өлең шумақтарын оны жазған болатын, соны айтқан болатын. Біз соны қазір қазақшаға енді қолымыздан келгенше мағынасын жеткізуге тырыстық. Міне осымен қымбатты балалар, біз бүгін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның осындай керемет бүкіл үмметке және әрбір мұсылманға үлгі болатын өмір жолымен таныстық. Аса жоғары Раббымыздан бізді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сүннетінде өмір сүруімізді және сол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жолында бұл дүниеден өтуімізді және ахиретте де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламмен, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламды сүйетіндермен, сахабалармен, осы үмметтің салиқалы адамдарымен бірге болуымызды нәсіп етуін сұраймыз. Және қиямет күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан ол өзі уәде еткендей, мен сендерді күтіп отырам хауыздың алдында, менің су айдынының алдында деп. Және сол су айдынының алдында пайғамбарымызбен кездесуімізді және оның қолынан су ішуімізді нәсіп етуін сұраймыз. Субханакаллаһумма бихамдик, әшхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илайк.